Каспидегі ақау. Бүгін таңертеңнен бастап Каспи клиенттері қосымшаға кіре алмай, өз карталарындағы ақшаларын шеше алмай дал болды. Тіпті кейбір адамдардың шоттарында ақша жоғалса, енді бірінде ол көбейе түскен. Қазір картамен төлем жасау, банкоматтардан ақша шешу, толықтыру, төлемдер мен аударымдар уақытша қол жетімсіз. Банк өкілдерінің айтуынша, Kaspi.kz қосымшасындағы техникалық ақаулар ретке келтірілуде. Клиенттердің ақшалары жеке шоттарында сақтаулы тұр. Қазір кей адамдардың қаржы көлемдері қате көрсетілуде. Ал әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде Каспиге кибер шабуыл жасалып, 79 миллион теңге ұрланғандығы жайлы мәліметте тарап жатыр. Әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде мұның кибер шабуыл екендігі туралы жалған ақпарат тарады. Ешқандай кибер шабуыл болмағанын хабарлаймыз. Клиенттердің қаражаты түгелдей өз қалпында және ақау ретке келтірілгеннен кейін қосымшада дұрыс көрсетіледі.